En kendi balası Çubay. Moldaş'ın kara şangırağı o. Oğlusundan böyle. Şimdi hazır bizim özümüzün bağırımız Moldaş ұрпағынан Сабыржан бауырымыз осы жиынды жүргізеді. Қазір бізде арнайы бағдарлама жасадық. Сол ретімен бастайық енді. Уақыт созбай. Суреттеңіздер. Ал құрметті, бүгін біздің үлкен асымызға жиынға жиналған біздің Бәке атамыздың ұрпақтары, аталарымыз, әжелеріміз, аталарымыз, әкелеріміз, бауырларымыз, мінекей өздеріңіз бүгін куәгер болып жатсыздар. Бізде 2 күннен бері қарай осы Бәке атамызға арналған үлкен асты бастап кеттік. Жаңа Серік ағамыз айтпақшы, кешеден бері қарай осы Бәке атамызға арналған астың үлкен жаңағы көкпары берілді. Үлкен 2 жылқысы сойылып, қонағасы таратылды. Келген алыстан жақыннан келген кісілерге енді біз арнайы бұл асты беру үшін бағдарлама жасадық. Қолымыздан келгенше сол бағдарлама бойынша жұмысымызды қазір міне бастап жатырмыз. Енді бүгін бұл Бәке атамыздың 5 баласы бірігіп, 5 баласын білесіздер, Байбатша әкеміз, Мұрат әкеміз, Раз әкеміз, Молдашби әкеміз және де Молдасан атамыздың ұрпақтары бірігіп, бүгін мінекей біздің Жалаңаш ауылында мешіттің хатымханасында үлкен ас беріп, ата-бабаларымызға арнайы бағыштап Құран оқиық деп отырмыз. Енді қазіргі нақты түрде ашылуы осы астың сол мешіттің жанында хатымханада арнайы 11 мен 12-нің арасында болады. Ол жерде аталарымыз, біздің үлкен апаларымыздың бәрі сөздерін сөйлейді. Енді біз мына Бәке атамыздың басына келгеннен кейін бір естелік болсын кейінгі ұрпақтарға. Және де Құран бағыштайық, және де осындай сіздердің алдарыңызда арнайы осын ашайық деп мына видео таспаға жазып жатырмыз. Алла нәсіп етсе, сіздердің көмектеріңізбен жақсы материалдар жиналып жатса, Бәке атамызға және де Бәке атамыздың 5 баласына жеке-жеке алдағы уақытта жақсы бір кітаптар да шығарып, осы ұрпаққа қалдырсақ деген ниет бар. Оған әрине сіздер атсалысасыздар. Енді біз Молдашби ұрпақтарынан мағлұмат жинап, кітапқа біраз материал жинадық. Енді мына жерде біздің Сары атамыздың шежіресін жазып жүрген, мына жерде мінекей Тынышбек әкеміз жанымызда тұр. Осы кісінің көмегімен көптеген материалдар аламыз, және де соны бір іске асырайық деген ниет бар. Енді рұқсат етсеңіздер, біздің ортамызда осы Жалаңаш ауылының имамы, біздің Еркебұлан имам бауырымыз қайда екен? Осы кісіні ортаға шақырып, осы кісіден бір Құран оқытайық. Одан кейін бізде осы жерде қари әкелеріміз бар. Жаңа Молдашби атамыздан тараған Молдашби атамыздың шөбересі Ахметжан ағамыз қайда екен? Сол кісілер енді өздеріңіз ретіне қараңыздар, кім бастап оқиды, ниет жасап Құран бастап Құранды оқиық. Одан кейін қалған сөйлейм деген кісілер мешіттің алдынан сөзді жалғастырады. Рұқсат па? Құран оқып біткеннен кейін мына жерде камераға түсіп бәріміз жиналып суретке түсетін боламыз. Аха, рахмет. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور
الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم Ya Allah olsa okunan Kur'an'ın savabını süktü. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, onun utbaslarına, sahabe-i kerimdirge, ehli tabiindirge, La ilahe illallah Muhammedur Resulü dünyadın ozgan barlık mümin Müslümanların ruhuna bağışladık. Arnayı ostasaktan, osu kabrbasına kelip oturgan, barışamızdan ata babalarımızın tuğstuğanların ruhuna bağışladık. Arnayı ostaki atamızdan, ballarının, babalarımızın müştericikkan bağırlık, mümin Müslüman babalarımızın ruhuna bağışladık. Ey Allah'ı üstüzme catkan cahil tanrı rahat tağıla göre Allah. Kabrinin osu Kur'an nurlandıra göre Allah. Ya surağın jengil detip ya Allah. Kabrin keng kıla göre Allah. Ya Allah tarazsın ağır kıla göre Allah. Ya Allah kabri azabından saktap, kıyametin azabından saktap, özünün rahmetine, meylimine bölüngen kullarından kıla göre Allah. Kalan bala şakalarına, tuz tuğanlarımızga iman, İslam beri göre ya Allah. Dinlerine sağlık, oylarına kuvvet beri göre ya Allah. Elimizge amanlık, yurtumuzga tınıştık beri göre ya Allah. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yakumul hisab. Ya kabul olsun. İmam okuyup çıkarın tağda. İmamımız gelip oturga, imamımız da okusunuz. Şimdi avuldun imamı koyun bu. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestavi ashabun nari ve ashabul cenneh. Ashabul cenneti humul faizun.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا وفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك يا أكرم الأكرمين ويا خير الناصرين توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين Әлемнің Раббысы мейірімдерін мейірімсі қиямет күнінде соған Аллаху Тағала бір өзіңе сансыз шүкірлер мақтаулар мадақтар болсын пайғамбарымыз Мұхаммедке Алланың елімен сәлем болсын жаратушы Алла Тағала біздердің осы оқылған Құраннан болған сауапты үш жерде әмин деп алақан жайып отқан кісілердің осы мазаратта жатқан мұсылман ер мұсылман әйелдердің шәрттеріне бағыштап Алла Тағала сол кісілердің қатарында жатқан бәке аталардан бәке атамызға және одан тараған өтініп туған ата баба әке шеше ағайын туыс жекжат жақындардың шәрттеріне бағыштадық ол кісілердің жатқан жерін жайлы топырағын торқа қараң көрі жарық ауыр топырағын жеңіл қыла көр осы Құран нұрымен қабірлерін нұрландыра көр қабірлерін жәннаттың бір бақшасынан бір бақша болуын нәсіп қыла көр тозақ шұңқырынан болудан өзің сақтай көр қияметте Алла Тағала амал дәптертерін ол жағынан беруді нәсіп етіп жүздерін жарық қыла көр артында алған ұрпақтарына ағайын туыс бауырларына жекжат жұраттарына Алла Тағала дүниенің ақыреттің жақсылығын нәсіп етіп иманмен исламмен өмір сүруін нәсіп қыла көр жасаған әрбір дұға тілектерімізді жасап жатқан әрбір игі істерімізді хайыр ихсандарымызды өз құзырында қабыл қыла көр кетіп жатқан кемшіліктер болса Алла Тағала өзің кешірім сипатымен кешіре көр жаратушы Алла Тағала халқымызға елімізге жұртымызға амандық есендік тыныштық бер тәуелсіздігімізді қияметке дейін баянды қыл жасаған әрбір дұға тілектерімізді ізгі істерімізді қабыл қылып дүниенің ақыретте жүзімізді жарық қылып Алла Тағала көрген күнімізден көрмеген күнімізді хайырлы берекелі қыл Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар Аллахумма салли аля сайидина Мухаммад ан-набиyyil ummiyil habibil mahbub al-aliyyil qadiril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim birahmatika ya arhamar Bismillah Allahu Ekber. Bir ayet okuyup koyayım. Köpçülük kıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el kayyum la ta'khudhuhu sinatun ve la nawm. Lahu ma fis semavati ve ma fil ardi. Men zellezi yashfa'unda ve izni ya'lamu bayna aydihim qalbahum ghuzzuhum wa huval aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samad. Lam yalid ve lam yulad ve lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huvallahu ehad. Allahus samad. Lam yalid ve lam yulad ve lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huvallahu ehad. Allahus samad. Lam yalid ve lam yulad ve lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Subhan rabbil zati amma yasifun. Esselamu aleykum. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ya Huday,
Güzel balası Bäke'ye, Bäke'nin urpaklarına, әке шешелерімізге өшірді аталған аталмаған әруақтарға, дәметкен әруақтарға Құдай рахым пайғамбар шапағат етіп, Алла жақсылығын беріп, осы көпшілікке, осы ұрпақтарына Алла жақсылық берсін. Еліне тыныш, жұртына тыныш, халқына тыныш, елі тоқ, халқы тоқ. El yurtum aman mı olsun? Bismillah. Қадірмен ағайынына Бәке атамыздың рухына арнап арнайы оқылып жатқан Құрандар қабыл болсын дегіміз келеді. Енді біз мына жерде Ерғали Тұрлықожа ұлы жаңа Ерғали әкеміздің осы жерде ұрпақтары бар. Соның ішінде жаңа мінекей таныстырып кетейін. Серік ағам ғой ортаға шығып сөз беріп жатқан. Енді біз қазір бір ойлап тұрмыз. Мына кесенені орнатқан кезде оған бастама болған, осыны көтерсек, осыны бас аяғын жасасақ деп кезінде осыдан 20 жыл бұрын аталарымыз, апаларымыз бар осы жерде тұрған. Сол кісілердің кішкене ұрпаққа үлгі болсын, сол туралы бір тарихтарын айтып кетсе Серік ағай, алып басар болыңыз айтыңызшы. Мен құрметті қонақтар, құда жекжаттар, осы жерге келген бәріміз атамыздың арбағын сыйлап, Аллаға разылық үшін келіп отырмыз. Енді бұл не үшін керек? Бүгінгі күн ертең тарих. Осы кесененің салуына кезінде Жолсейіт атам, марқұм атам, басталысымен Ерғали әкем, Бөкейхан әкелердің содан көптеген ата ағаларымыздың бастауымен осы кесене құрылды. Осы кесененің бастауында басында жүрген сол кезде Құрманжан ағам бар, Әбдінсіп атам бар, Әбдіақын аталарымыз бар. Kendisi жастарға үлгі болсын, жастарға тарих болсын деп, осы аталарым бір-екі ауыз сөз айтсын. Кезінде қалай құрылды, қандай мақсатпен құрылды, не үшін құрылды? Не үшін бұл құру деген, өткізу деген шара біз үшін емес, ұрпақ үшін керек. Ұрпақтар бір-бірін үзілмесін, ұрпақ үзілмесін, ұрпақ жалғасы болсын деп. Сондықтан осы жерде енді кімнен бастаймыз? Құрманжан аға өзіңіз бастайсыз ба? Әбдіақын ата бастайсыз ба? Осы ата кезінде осы қалай құрылды? Жолсейіт атамның бастауымен өздеріңіз басты осы кесене салынды. Сол кезде қандай бір тарихи мағлұмат беріп кетсеңіз жастарға? Ардақты көпшілік, мына нәзірге жиналған туысқандар, бауырлар, біздің мына жалаңаштық жаңағы туысқандарымыз, енді мынау біздің үлкен бабамыз Бәке деген кісі екен. Бәке өскен, өнген, көгерген, көктеген адам екен. Бәкенің 5 ұлы бар екен. Мына өздеріңіз білетіндеріңіз бар, білмейтіндеріңіз бар. Бірінші ұлы Байбаша, одан кейін Ыраз, Мұрат, Молдаш, Молдасан деген 5 ұлы бар екен. Міне осы жиналып тұрған көпшілік, үлкен кішілер сол 5 ұлының ұрпақтары. 5-ші, 6-ші атадан кейінгі ұрпақтары. Енді мына үлкен ескі көздердің бәрі кетті. Өтті дүниеден. Енді мына ұрпақтары сол үлкендердің жолын қуалап, ізін қуалап, бірімен-бірі танышсын, бірін-бірі көрсін, қаталаспасын деп мына кейінгі 6 атадан кейінгі ұрпақтар мына нәзірге барлықтарыңыздың бастарыңызды қосып отыр. Енді сол енді мына бабаларымыздың Құдай иманын берсін, Алла жақсылығын берсін, жатқан жері жайлы болсын, мына арт жағындағы ұрпақтары аман болсын, өсіп өліп, көгеріп көктеп жүре берсін, ел жұртым аман болсын, заманым тыныш болсын. Сонымен мына өткізіп атқан ұрпақтардың нәзірі қабыл болсын. Осыған ең бірінші себептер болған марқұм әкеміз Жолсейіт аға, өнген ағамыз Ереш, Қосай аға, мен осы Нұралы аға қайтыс болып жалаңашта. Қай жылы мен соны табамай қойдым. Енді ұмытып қаттым. Нұралы аға қайтыс болған. Сөрге келіп, сол түні шешілді. 260 үйі бар әкеміз, бір белгі қойсақ деген инициатива көтерді, сол бойынша шешіліп, сол бойынша бұл істелінді. Міне, осыған ең себепкер болған Ереш аға, Қосай аға,
Жолсайтаға оның көйіне мен 4 атаның баласы отырмыз деді, сөйерді айтты. Осы 260 үй болдық, өсіп енді Құдая тауба. Осыны істейік деді, міне істедім деді. Содан бері мына дәстүр жалғасып жатыр, айналайын енді мына осы жерде Бәк атамның 5 баласынан 28 немересі бар. Сол 28 немересінің ұрпақтары келіп отыр осыны. Енді келмеген де бар шығар. Міне атамыздың аруағы қолдасын. Өмірден өткен бабаларымыздың, бауырларымыздың аруағы риза болсын. Өлге иман берсін, тіріге береке берсін, кейінгі ұрпақ аман болсын. Соған ұйымдастырып әкелеріміз осы бірін-бірі танып біліп жүрсін деп осыны жасады. Енді міне өздерің жалғастырып атсыңдар, айналайын. Енді келешек сендердікі біз қанша барамызды оны бір Алла біледі. Бірақ аман болыңдар, осыны өздерің шешіп жалғастырып тұрыңдар. Риза болмай тірі баймайды деді. Құран оқытып, дұға жасап тұрғаннан ешқандай жаманшылық болмайды. Соны ғой мына бір қоршау бар, мәли айтып бетер. Осыны мына Кішалаңаштың бір кісі мен атын ұмытып отырым, марқұм аға айтып отыратын. Сол кісіге бір түсінің аяғынымен, шеше сарының қызы екен. Сол аяғынымен сол кісілер қоршап тастады. Кейін аға барып сұрады. Сен қалай қоршадың, сол жерде жатқан адамдар ма? Жоқ, ешқандай не жоқ. Мен шешем сарының қызы еді, осындай аян беріп, сол бойынша іздеп тауып, осындай деді, оны мәли айта жатыр. Сол енді. Айналайын тағы айтатындар бар шығар енді. Мәли ағам сол кезде 2004 сол кезде біз баламыз осы сіздер сияқты жап-жас. Сол кезде Мәли ағам өзі жүгіріп жүріп осы астың өтуін осының басында өзің жиын сөйледіңіз аға. Сізден бір әкес сөз айтып жүрсеңіз, сол кезде қалай болды? Бір-екі сөз жастарға үлгі болсын. Алейкум құрметті бауырлар. Енді бұл жерге жиналғанның бәрі бауырлар ғой. Сондықтан үлкен кіші бауырлар мына бүгінгі күнді қаралы емес, мереке деп қарауымыз керек. Өйткені Бәке бабамыздың ұрпақтарының жиналып, Бәке бабаны әруағын көтеріп қолбаштап отыруға жиналып отырмыз ғой, Алла тағала. Сондықтан барлықтарыңызға Алланың нұры жаусын. Енді бұны көп айтып қажеті жоқ. Енді мына кесене деген әр жерде қойылып жатыр ғой. Әр жерде қойылып жатыр. Әр атаның да намысы бар деген сияқты. Басқа жерде қойылып жатқан нәрсебінде неге біздің Бәкенің ұрпақтары, Сары атаның ұрпақтары неге осыған атсалыспайды деп бастама көтерген еді. Алла тағала сол бастаманы көтерген Жолсейіт әкемізден бастап Ереш ағамда көп шапқылады ғой. Сол кісілердің әруағы да бір аунап түсіп жатқан шығар. Алла тағала ұрпақтарына қайыр берекесін берсін. Барлық осы жерге келіп отқан айналайын үлкен кіші барлықтарыңызға бақ қарап қыдыр барсын. Бәке деп қана айтпаған, Бәке бай деп айтқан екен ғой. Әкелеріміз бізге сөйтіп түсіндірді. Бәке байдың ұрпақтары ешқандай жаманшылық көрмеңіздер. Әр қайсыларыңыздың отбасынан қызыр кетпесін. Қызыр деген сөз байлығыңда басқаңда бәрі де. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін, аман болыңыздар. Осындай үрдіске қатысып жатқан ұрпақтарымызға рахмет. Осы шараны ұйымдастырып жатқан азаматтарға рахмет. Азаматшыларға рахмет. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызда тек қана қуаныш пен бақыт болсын. Учаскен Ұлтуар апамызға бір сөз берейік. Ұлтуар апамызға, апа, өзіңіз бір ауыз сөз айтып қойсаңыз, отырып сөйлеңіз апа, сіз отырып сөйлеңіз. Hürmetli, kasiyetli el yurtum, bizim yaratılışımızın en ülkeni Çiğkil atanın arvağına Çiğkil'den taragan Tayçıya Moynubaz odan beri qarayğı atalardın atın ben atay beruge çamam kemeydi bizim saltımız, dasturumuz ataların atına atamağı bolğan. Osu atalardın arvağına mına urpaqtarı as berip, yeldi jinap,
Ağayın tuğan tuğustar beri biri körsün de başlarında kosup otur. Atalarımızga atam jatkanmana nazirleri kabul bolsun. Balalarga ulkan rahmet. Mına el yurttun basın kosup mınanday ulkan atanın keşegi göz itiremetlik. Atamızın basıp kurugamasın dep elin jiyip basın turguzuk. O yerge mına basımızdı kosup oturganına ulkan men olsa çiğkildep açsam ağrı bolar. Oradan beri taytıyor oyunu bostanda ağrı getir. Bir öz atamızın arvaqtarı qoldasın. Amin. Barlığına da sinamın arvaqtarga. Sol arvaqtarda eskerip elep, mınanda el yurttu jinap balaçaga urpaqtara mas verip jatır. Ası kabul bolsun. Keyin urpaqtarımızın bari burungu sol ulkan atalarımız sekildi. Ayıbında atakta azamatlar bolsun. Amin. Kızları ötüp önüp, tokum toğuyanı bop. Mına nemere çöbere tuvacatlarını süye versin. Mına jinalıp oturgan elge menen olsunun içinde hiçkaysının jasın ülkenin yok. Endi jaksı neçe türlü söz aytatın çama yok. Jasıma qaray algısımdı, batamdı, atalardan berip jatkan ası kabul bolup, sol sizlerge bergen demdi bärine tatırıp, sol o urpaqtarına ulagat bolatığınday jagday jasap jatır balalar. Barlıklarından o kelgenlerin var, kelmegen jalpı ata yek atanın tukumu var. Bärine de tilek tileymin. Osu urpaqtары aman bop, zaman tыныç bop. Bala şakası köp var, jamançılığı yok bop. Osunda emsi keyin urpaqtары osunu körgen urpaqtar hiç kim dünyaga bir atala kelmeydi. Kartayıp ketken akelerini atalarına ötüp nazır verip el giyip osunda jakçılık jasay versin. Osu jakçılık jasagan urpaqtarının urumbutak javjarağı köp olsun, jamançılığı yok olsun. Endi Ortanaşыңыздар, ortanaşыңыздар. Sabırcan arıyorlar Köber tuğalmaydı. Al. Buna kişinin tuğulgan vaxtında ben basırız osunda buldum. Osunda bulup o yerden kişinin bari tuğulup bulduk. Şunlar qanday şeşemiz var. Ana yerden 2-3 ne qarası kelip tartıplap kör munalarım dep orttu. Endi şeşev bu şundarkan şeşemiz orspağız. Biz jasayın oldum bärdim. Öş yerden men ketme yeşildi ben boldum. Bastan ayak jasadım. Bastan ayak birge bolup birge ne kıldık. Al yerinde ayta berse köp äңгиме. O kadar çamarda yok. Halen bu kişilerin Ülgür bayanına Kudai özlerine versin. Bu kişinin emniyeti çaksın. Ömürde bu kişiler aslında kaç yaşam açtı. Hayır buna bese boptu koydu. Öyle. Apa dedim. Bu bese boğan dedi. Tağımını kosam dedim. Söğütmedim. Çok etmek kat. Birincisi bunun çok etmek. Çok etmek koyun gördüm. Çok etmek bir şey bulmaydı bana. Altan vurdu. Dedim çok etmek sebebi. Altın üstünüzü sardım. Bir yakın altından koyduk. Sonra altın üstü çok etmek. Caraydı. Aç kapsın diyesine. Reşirdi. Bunu jasa köp olsun bastan ayak
Osman Menderes'in kartısı özüm ya. Osman'ın hizmetine cağı çalışıydı, kostüm. Жақсы ата. Oturgan elim, yurtum, bala çağım. Men buna aytayın degenim, keçege yol çektigen ekelerinin atını atamay ketkenime soğan kaytalap jatırmın. Bir zamanda 2 yaşında yetim kalıp atasına, ekesinden, el yurtunun edevlisi, halkının kalavlısı boğan yol çekmin akesine turgulgan kumbezeydi. Osunun katına gelip benim yürüp geletin şamamda yok edi. Sonda da tırısıp kelibim. Son yol çektim ervağı kumren edeken, sonmagan yaxşılık jasamaydı eken. Men barayın ata babanın, el yurtun aldın köreyin. Yaxşıl jamandı bir ekavuz sözümde aytayın. Elimnin elevlisi, halkının kalavlısı boğan, gökünde atamay ketkenime jana yüreğim meni kelip sabap keteme dep gökünün ervağına, ata babasının ervağına basım deyip selim dep. Hürmet ağay. А у тебя есть Луи Виттон? У тебя есть сумка Гуччи Луи Виттон? Meni soru çıkar vermiyor. Anaga koş veremez ondan da kelip тұға қазірді, тек саған мен сұрап ардақты ағайындар, баршаңызға келген қадамдарыңызға бөліп өтсін деп, бүгін Бәке ата ұрпақтары үшін, Байбатша Мұрат, Разы, Молдаш, Молдасан ата ұрпақтары үшін ұлы күн. Өйткені бүгін өлі риза болмай, тірі байымайды дейді халқымыз. Ендеше сондай атамызға ас беріп, ол кісінің рухымен бір жүздесіп, енді ол кісінің осы үлкен асына ат артып, алыс жақынан келіп отырған баршаңызға Алла разылығын берсін дейміз ағайын. Өйткені өткенді ұмытсаң, болашағың қайда дейді. Ал енді бүгін осы Бәке атамыздың 5 баласынан тараған барша ұрпақтарына қош келдіңіздер деп.
осы әулетіміздің ортамыздағы үлкендері бар. Қазақ айтады, қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Ендеше біздің ортамызда осы Бәке атамның 5 баласынан тараған үлкен ұрпақтары бар. Сонымен бірге жалпы мынау қазақ дейді, 100-ге бөлінбейді дейді, қазақ 100-ден құралады дейді. Сондықтан біз ешқашан бөлінген емеспіз, біз біртұтас қазақ елінің ұрпақтарымыз. Ендеше бүгін Бәке атамыздың астында ең алғашқы осы үлкен асты ашу үшін Байбатшы атамыздың немересі Нұрбайұлы Әбдіақына атамыз oldu. Бүгісі Бәке атамның шөбересі. Bir қошеметтеп ортаға шақырайық. Қымбатты туысқандар, бауырлар, біздің жалағаштықтар, барлығын орысты да бауырымыз дейміз ғой. Бәрілерің бауырым болып есептелесіңдер. Мынау бастаманы бірінші рет Молдасанов Жолсейіт деген ағамыз бастап, Оразалиев Ерғали деген інісін ертіп алып, осы бастаманы ұйымдастырып, бір жолға салып кеткен осы екі кісі болатын. Міне соны, мына бастаманы ұмытпай, адаспай, қисаймай, мына кейінгі ұрпақтар міне алып келе жатыр. Ал енді ұзын сөздің қысқасы, бұл бастаманы бастап отырғанымыз, үлкен бабамыз жаңа бейіт басында да айтылды. Күзеніп, Бәке деген кісі екен. Сол Бәкенің 5 баласы бар екен. Міне осы отырғанның бәрі сол 5 баланың ұрпағы. Атам айтып беріңіздер десеңіздер, бірінші Бәкенің баласы Байбатшы, екінші Раз, үшінші Мұрат, оңғы Молдасан деген балаларымыз өтіпті дүниеден. Міне сол кісілердің әруағын қорғап, ат жағындағы ұрпақтарға әруағы қорғасын, әруағы есіркесін деп, міне әруақтар мә саған деп бере салмайды екен. Алла тағала өзі бастап жақсылыққа да сол әруақтар бейімдеп жүрген тұрысыңа да істеген әрекетіңе де сол әруақтар Алла тағала өзі жобалап тұрады екен. Енді Бәкенің 5 баласын жаңа айтып кеттім. Енді сол ұрпақтары осы міне сол Жолсейіт ағаламменен Ерғалидың бастап кеткен бастамасын қоштап, мына барлықтарыңыздың бастарыңызды қостырып, міне Құдай жолына нәзір беріп, нәзір өткізіп жатқан жағдай. Енді не айтам? Енді бата беріңіз. Ұрпақтардың Құдай иманын беріп, жақсылығын беріп, енді мына нәзіріміз қабыл болсын демексін. Бәрекелді атамызға үлкен рахмет. Мынау күн көзіндей жарық бар ағалардың көзінде, телегей телек, теңіз тарих бар ағалардың сөзінде деп, бұл кісі көп нәрсені біледі енді. Бірақ оның сол білгенінің мыңнан бір бөлігін ғана айтқан да жоқ даже. Оның барлығын айта жатар. Ал енді мінекей бата бергеніңіз ата, осы мына ұрпақтарыңыздан өзіңізге әрқашан шапан болып жүріңіз деп бір қошемет етіп қояйық. Атамызға бата бердіңіз, Әбдіақынаға. Бәрекелді. Ал енді суретке, видеоға түсіріп көп сөйлейтін болсақ, онда уақыт деген мына отырған адамдарды жауаптар боламыз. Сондықтан қысқа нұсқа әлгі сөз, аз сөзге көп мағына беріп, майын тамызып, мәйегін тамызып сөйлеп, бір ауыз тілектеріңізде. Одан кейін астың үстінде тағы сөйлейтін боласыздар. Жарылғап Батыр жеке қорының президенті, тарих этнографиялық Райымбек қоғамының президенті, Райымбек ауданының құрметті азаматы, Албан ата қоғамның ұйымдастыру төрағасы, тарихи энциклопедиялық шежіресінің және Сары ата шежіресінің авторы Тынышбек аға Алмабекұлына бір қошемет етіп ортаға шақырайық. Тынышбек аға. Құрметті ағайындар, құрметті жерлес бауыр, аға жеңге, ідің артас келін,
барлықтарыңыз Құдайға ұғынып, аман-есенсіздер ме? Ал енді көп айтылып жатыр ғой Бәке ата туралы. Бәке ата осы біздің сары атаның ішінде ең беделді, жақсы, әрі би болған, кейін тәрбиесі болған адам екен. Оны менің әкем, Алмабек әкем де мен жас кезінде құлаққа салып айтып жүретін. Енді не айтуға болады? Бүгінгі мына Бәке атаға беріліп жатқан ас, Құдай қабыл қылсын. Барлықтарыңыз аман-есен болыңыздар. Үлкен Бәке атаның 5 баласының әр ұрпақтарына үлкен рахмет. Енді осы ұрпақтан ұрпаққа жалғаса берсін. Барлықтарыңызда үйлеріңізде қуаныш, бақыт, игілік болсын. Мінекей бүгінгі үлкен астан атамыздан бір қошеметтеп қойыңыздаршы, қандай керемет. Мінекей нағыз ел ағасының шапаны осындай болады. Бәрекелді, үлкен рахмет аға. Ел үшін, халық үшін үлкен қызмет етіп жатқан жолыңызда соның барлығы баянды болсын, сол бәрі жұғысты болсын деп, ал суретке, видеоға түсіріп. Біздің ортамызда өзіміздің жаңа ғана Әбдіақын ағамыз айтқан мінекей еңбек ері, өзіміздің Бәке атамыздың немересі Жолсейіт әкеміз, ол кісі өзі жоқ болса да үйінде мына түтін түзу шығарып, бүкіл бала шағасын өмірге жеткізіп отырған мына жерде біздің батыр анамыз бар, Ұлтуар апа. Бір қошеметтеп қойып. Құрметті тұқымдары осы жерге атамыз, әруақты аталарымызға ас береміз деп жиылып отырған ұрпақтарына мен осы шекеге 16 жасымда келін боп келіп едім. Сол мына тоқтағының екеуіне келіп бүгін мына ас берген жақсылыққа келіп қатысып тұрмын. Ел жұртым ұрпақ, аталарымның ас беріп жатқан ұрпақтары өтіп өне беріңдер, осындай жақсылықты жасай беріңдер. Осын бізден үлкендерді сыйласаңдар, Құдай сыйласын, ата-бабаның әруағы сыйласын. Аталарымыз, барлық аталарымызға шын жүрегімнен, жарықтықтарға шын пейілімнен, қылатымнан сәлем жасаймын. Аман болыңдар ұрпақтарым, осы берген астарың қабыл болып, жалғаса берсін. Ұрпақ келейінгі сендердің ұрпақтарың осындай ас жасай бер. Молдасан Нұртар әулетінен мына Қытайдан келген жиен қызымыз бар. Өзі әнші, мынау Қытайдың талай миллиардтан асқан халқының алдында қазақтың өнерімен сусындатып отырған Сейсенбек Аққу қызымызға бір қошеметтеп қойыңыздар ағайындар. Қайырлы түс, қымбатты туысқандар. Бүгін өте қуаныштымын сіздермен жүздесіп, сіздермен танысып жатырмын. Молдасан атамыздың ұрпақтарының атынан Бәке бабамыздың аруағы разы болсын, жайған астарыңыз қабыл болсын. Алдарыңызда мен сіздерге бір өзімнің әнімді орындап берейін. Қазақ полис. Ағайындар, мына біздің Жайдақ болат 1964 жылы құрылған кезде Сүлеймен әкеміз сол жерге қадасын қағып, бүткіл елді ұйымдастырып, сол мынау бір Жетісудың төріндегі бір алтын жақұттай сол керемет Жайдақ бұлақты іргесін қаласқан. Одан кейін мынау Жаркентте аудан басқарған Сүлеймен әкеміз ол кісі жоқ болса да, ол кісінің көзіндей болып осы жерде. Осы шаңырақты берекесін келтіріп отырған Меліс апамыз бар. Және сонау бүкіл мынау керім ағашты басқа дүниелердің барлығын жүргізіп отырған Болат ағам мен жеңгем бар. Осы кісілерге де қош келіпсіздер бүгін дей отырып, қазір енді микрофон ұсынуға рұқсат етіңіздер бір қош. Берген мермен қатар тауға айтып жатыр ғой жаңа балаларым. Осы беріліп жатқан ас қабыл болсын. Алла тағала қолдап қоршап осындай ұрпақтар өскен. Ол кісілерді Құдай бекер жаратқан жоқ. Артында ұрпағын қалдырып жатқан. Тайкүйенің мен де келінімін. Атамыз Исеке деп айтамыз. Кеңестен сәлем жасап жатыр ғой. Мен де жасасам сәлем артық болмас.
барлықтарыңызға бас ием таспыз. Енді 17 жаста келін болып түстім деймін. Енді сол Сүйменнің ұрпағы айтылып отқан жайда құлағымыз өзінің басында атамның әкесінің мүрдесі ұстап, Алла тағала соны бұйрық болып, қаншама елдің басы қосылды, бір ордалы ауыл болып тұр. Соны қолдап, қоршап ана мешітін ашып, бәрін жағдайын туғызып жатқан сол бірінші Сүймен екеуміздің тұңғышымыз, жақсылық қуанышымыз Болаттан сөйлесін. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламуалейкум. Бауырларымыз. Мен Бозқұмбайдың ұрпағы ар жағына қозғасақ, Тайлақтың ең үлкен ұлы Итбастың ұрпағы боламыз. Біз сіздерге бір ауыз айтайын, әкем Бозқұмбай атасынан естіп қалған, маған тапсырып айтып кеткен нәрсе. Молдаш би атамыз біреулер билікке жүгініп амандасуға сәлем беріп келгенде, Боскеңе бардың ба, амандастың ба? Содан бірінші ол кісі Бозқұмбайға бармаса, ол кісі қабылдамайды. Бұл жерде Итбастың ұрпақтарыға Аллаға шүкір, сол барлығы інісі жаңағы күзен, одан кейінгі інілерінің бәрі ауызбіршілікті ынтымақты болсын, өссін, өнсін. Жаңа ағамыз айтқандай, тура сол жерде сол кісі бекер жатқан жоқ. Бәке атамыз, ол шекара болып жатыр. Албандық өкпесек, Райымбек атамыз Алматыда бекер жатқан жоқ. Ол жерде шекара біздің Албан жер сөйлді дейін. Сондықтан міне қасиетті қонған адамдар сондай болған. Біз мұны жиналыста жай ғана шай емес, сол ғибрат алып, сол кісілерге өсиеттеріне адал болуға, соларды ары қарай жалғастыратын лайықты ұрпақ болуға. Айналып келгенде ол кісілердің бәрі нағыз мұсылман болған. Сондықтан осы беріп атқан нәрсемізде ол кісілердің Алла тағала сол кісілердің мейіріміне бөлесін. Жәннаттың төрінен орын берсін. Соны қияметке дейін ол кісілердің Алла тағала мәртебесін көтере берсін. Амин. Келе беріңіздер. Мына өздеріңіз білесіздер, біздің үлкен аталарымыздың ішінде осы Бәке атамыздың басын тұрғызу, одан кейін мына өңештегі тағы аталарымыздың басын тұрғызу, қоршау, оның барлығына гранит қою, барлығына бір адамдай үлкен өзінің атсалысқан ынтымақбай әкеміз бар болған. Ол кісі 88 жасында бұл дүниеден өтті, одан кейін шешеміз өтті, бірақ та орында бар оңалар деп, ол кісілердің ұяда нені көрсең, ұшқанда сол білесің демекші, ынтымақбай әкеміздің осы жерде отырған ұлы бар, Серік. Енді Серікке өзі аз сөйлеп, көп жұмыс тындыратын азамат. Аталарымыздың бәрімізге келіп шығасың. Әке ұрпағын өзін сол кезде. Рахмет айтқан бәрімізге біріншіден келіп, біріншіден енді бәрімізге деген жақсылық дейіп, бұл өмірді деген өмірдіқа, сол енді арттың бәрі той болып, тойлағаны кездейді. Рамазанда біздің үлкен әкеміздің бір немересі шөбересі ғой, Самғази, ол кісі келе жатыр. Оның не бауырлары осы жерде отыр барлығы. Сандуғаш қарындасымыз бар, міне апам келе жатыр, мінекей. Бәрекелді, қош келдіңіз. Бір ауыз жақсы әнін арнайды атасының осы үлкен мерекесі. Көп рахмет. Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгінгі атамыздың арба қолдап, қоршап барлығыңызды жебеп жүрсін. Мен осы орталарыңызда сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Қазіргі орындалатын ән, халық әні «Гүл-гүл жайна» деген әнді орындап берейін. Шашағым
Мына Ерғали ағамыздың да марқұм болып өтсе де, ол кісінің үйінде мінекей Тұрсын апамыз отырып, ол кісінің де үлкен ұшан теңіз еңбегі бар. Осы баяғыда осы Бәке атамыздың басын тұрғызамыз деген кезден бастап, осы үлкен еңбек сіңірген аяулы анамыз. Сондықтан да қошемет. Қалай, Тұрсын ата бабамыздың әруақтары қолдап, қоршап, бес атаның балалары нәзір беріп, оларға қуат берсін, қолдарына бауырларымызға туысқан ағайын туыстарға келген қадамдарымыз құтты болсын, жастарымызға денсаулықтарымыз зор болсын, осындай жақсылық бола берсін. Атамыздың жатқан жері жайлы торқа болсын. Ортамызда үлкен Бәке атамыздың шөпшегі, бірақ та жолы үлкен Әбдін Үсіп ағамыз отыр. Енді ол кісі де осы үлкен асқа, үлкен іс-шараға өзінің үлкен ниетін, тілегімен беріп отыр. Құрметті ағайын туыстар, міне Бәке атамыздың 80 келгендегі есіне неғып отырмыз. Ол үшін мен халқыма ырзамын, еліме ырзамын, мен де сондай боламын деп ойлағанмын. Құдайыма жаманшылық көргеніміз жоқ, жақсымыз. Енді ары қарата ағайын туыс бәрі жалғастыра берсін. Енді осындай үлкен адамдардың бәрі кетті, ендігі балалар сендер ұйымдастырыңдар. Ол енді адам. Қадірменді ағалар, осы жерде отырған жалаңаш десек біз Бәділжан ағамыз, Сауытжан ағамыз, Әділжан ағамыз, сол кісілер бәрімізге ең бір жақын туыстарымыз. Ендеше осы кісілердің атынан Бәке атамыздың шөбересі, Мұрат атамыздың немересі Сауытжан аға бір қошеметтеп ортаға шақырайық. Сауытжан аға. Құрметті ағайын туыстар, жаңағы алыс жақыннан келген мына қонақтар, бүгін мінекей үлкен асқа жиналып отырсыздар. Енді Бәке атамызды бәріңіз білеміз. Жаңа үлкен кісілер айтып жатыр Бәке атаның кім болғанын. Енді Бәкенің 5 баласын одан тарайтын. Біз енді мына Мұраттан тараған ұрпақтың біреуіміз. Енді мына көп әңгіме айтудың да қажеті жоқ бұл жерде. Осы асты ұйымдастырып, осындай халге жеткізген мына біздің інелеріміз Кеңес, жаңа Серік, Сабыржан, өніңгі жаңа біздің Жеңіс, өніңгі өзіміз енім жаңағы Еркеш, Сәбетбек, кім бар ғой? Бұларға көп рахмет айтамыз. Зыр жүгіріп, анау келіндер, қыздар қаншама жұмыс істедік күні-түні. Осы атамыздың асы жақсы өтіп кетсін, жақсы абыройлы болайық деп, мінекей рахмет соларға алдымен айту керек. Енді мына келген қадамдарымыз болсын, балалар өсіп өне берсін ұрпақтары Бәкенің. Енді әрқашанда бір-бірімізді танып, біліп, кімдің баласысың десе, осы Бәленбайдың баласымын деген сияқты бір ғибаратты жақсы бір жиналыс болсын. Ары қарай таныс біліс бола береді ғой. Көп созбай-ақ рахмет қылғандарыңызға. Жүректерін кілті дейді ғой, сондықтан енді көп рахмет сізге. Енді мынау Молдаш атамыздың немересі, Бәке би атамыздың шөбересі Құрманжан ағамыз бар. Қазір енді біздің мақтанышымыз, үлкеніміз. Сонымен бірге Бәке атамыздың шөбересі, Молдаш би атамыздың немересі, білім берушінің үздігі, Кеген ауданының құрметті азаматы, Алматы қаласы Алатау ауданы Зерделі ауданының ақсақалдар алқасының төрағасы Мәлияға Жабақов. Ду қол шапалақпен осы қос ағамызды ортаға шақырайық. Бәке атамның ұрпақтары, сырттан келген меймандар, құда жекжаттар. Мына бүгін әруақты еске алып, мына кеңес бастаған інілерім, ұршағым шай беріп, құран оқытсақ деп ниет жасап жатыр.
Endi barimizдің niyetimiz kabul olsun. Atamның жасын bersin barыңызga. Atam 87'de ketdi. Endi 87'ge gelip ketsek, arman жоқ деп ойлаймыз, оны бір Алланың қолында қой. Мына ниет kabul болсын, endi ölüge iman tilege bereke versin. Sodan keyin bir ayta ketetinim, осы Alvanның, sodan keyin Sarының çeviresini жазған Sarының balası Тынышбек бауырыма, мыңда мың алғыс айтамын. Өйткені шежіре деген тарих ол. Ол мұра кейінге қалдырған. Соны жазып, көздің майын тауысып, осы бізге табыстап кеткен бауырыма үлкен рахмет айтам. Жүзге келсін, бәкем атамның жасына насып кетсін, рахмет айтам. Ассалаумағалейкум. Бүгінгі бабамыздың асына жиналған үлкен кіші, әке, шеше, аға, іні, әкпе, қарындас. Барлықтарыңызға қош келдіңіздер дейді. Алла тағала мына бастап отырған игі шарамызды ұзағынан болуға Алла нәсіп етсін. Бұл қазақта сөз бар ғой, мына үлкенің құрмет дегеннен кішінің іш нәрсесі келмейді деген. Мына Албанның ішінде мынадай сөз бар өзі біздің сары атамыз туралы. Алғыр, адуынды, беделді, жүректі болсаң, оразай болыстай бол деген. Ақылды, шешен, кемеңгер болсаң, молдаш бидей бол деген. Сұлу да, сымбатты болсаң, жақсаттай бол деген. Осының өзі біздің бабаларымызға сары ғана емес, Албан руының берген атақтары мәртебесі деп білемін. Сондықтан да осы үш адамды мен бекер айтып тұрғам жоқ. Бұны біз емес, бүткіл исі Албанның үлкен кісілері мұна 70 жылдарға дейін айтып жүретін. Одан кейінгілеріміз міне ұмытып бара жатырмыз ғой. Осында айтпай біліп жүрген жақсы. Мына нәрсені мен тағы да айта кеткім келіп тұр. Барлықтарымыз, келіндеріміз, қыздарымыз, барлықтарымыздың көбінесе айтатын сөзіміз, енемізді, аталарымыздың атын жалпы еткізіп айта саламыз. Жаңа мына бабаның басында да ұлты бар шешем қалай айтып атыр? Шикілдеп атыр. Шикілдеп атырғаннан біздің сарының келіндерінің іш нәрсесі кеміп қалмайды. Осыны кейінгі ұрпаққа біз жеткізуіміз керек. Жеткізу үшін осы жерде тұрған үлкен кішінің барлығы өзінің ұлдары мен қыздарына, қарағым, сары деп салт еткізіп айтпай, шикілдеп айтсаң, саған кәдімгідей мәртебе болады деп қыздарымыз бен ұлдарымызға, келіндерімізге біз айтуымыз керек. Не дейміз енді? Мына бүгінгі осы шараны өткізуге атсалысып жүрген барлық інілеріме, ақыл беріп жүрген ағаларым болса, ағаларыма үлкен рахметімді білдіреміз. Қанша десе де, ары бері өткенде бетімізді сипамай кетіп жүрген бабамыздың басына барып, тәу етіп жатырмыз. Бұл да біздің бабадан келе жатқан ұлылықтың бір кішкентай белгісі деп білу керек. Ұлылық ешқандай ол қызметтен, байлықтан келмейді. Тек қана адалдықпен, адамгершіліктен келеді. Сондықтан мен біздің бәке тұқымы ғана емес, сары әулеті исі Албанға тек қана әрбір өсіне адал болыңдар, бай болыңдар, бақ дәулет сонда ғана келеді деп айта аламын. Аман болыңыздар, бүгінгі мерекеміз мерекеге бұдан кейін де жалғаса берсін. Рахмет. Мана бәке атамыздың басына барып, негізі тәу етіп, Құран бағыштап, ол жерде отырып бәріміз дәл осы кездегідей сөйлейік деген дүние болған жоқ негізі. Мына біздің өзіміздің сценарий бойынша лекей салтанат ашылу осы жерде болады деп, көпшіліктеріңізге осы жерде жаңағы тілектеріңізді, баталарыңызды берсе екен деп отырғанбыз. Мына жерде бәке атамыздың шөбересі, Разы атамыздың немерелері отыр.
Бақытжан Әлімжанұлы бүгін сені жол қойып келсе біздің ішіміздегі жаңа жол жөнінен үлкен. Және Сәбетбек Көбенұлы бір қошеметтеп жіберіңіз. Және Нұрбай атамыздың немересі Ысқақбек аға осы жерде отыр екен. Ысқақбек аға сізде. Жамағат, туған туыс, ағайындар, қардаштарым, әпкелерім, кіші үлкен дегендей. Басыларыңызға да рахмет айтып отырып, мына Сауытжанның сөзін қайталайын деп отырмын. Жарайды Сауытжан, жақсы айтып кетті. Мына ұйымдастырып отырған мына ағайындарымыз бар ішінде, ататамай қояйын жаңағы Сауытжанға. Балаларым бар. Міне балаларым тұрмайды бәрі. Осы балаларыма жаңағы рахметімізді айтамыз. Жас ұзақ болсын. Осы жаңағы Бек атамыздың жаңағы бір бәйтерек ұшағындай болып қараған ұрпақтарын басын қосып, осы жаңағы бабамыздың жаңағы еске алып, осы бабамыз ас беріп отыр. Осы ас беріп ұйымдастырып отырған осы балаларыма үлкен рахмет. Енді бабаларымызға айтатын тілегім топырағы торқау болсын, жатқан жері жайлы болсын, Алланың құлағына шалығып, нұрландыра түссін деген қабірім. Жатқан жері жайлы болсын. Рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті Бәке атамыздың қасына жиналып отқан қонақтар, Бәке атамыздың ұрпақтары. Мына келген адамдарыңыз құтты болсын. Оқыған құрағандарымыз қабыл болсын, дұға тілектеріміз. Мына менің айтайын сол мына Жосейт атамыздың үлкен өгесімен жүріп келе жатырмыз. Осы жолымыздан таймайық, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетейік, бір-бірімізді сыйлай берейік, арамызда бірлік ынтымақ болсын. Осындай аста кездесе берейік. Ассаламу алейкум, ағайын туысқандар, бауырлар. Бүгінгі беріп жатқан асымыз қабыл болып, оқып, ниет етіп жатқан дұғаларымыздың бәрі қабыл болып, айналайын осы үлкен осында төрде отырған ақсақал аталарымыз, апаларымыз, сіздер аман болыңыздар. Осында Бәке атамыздың ұрпақтары өстіп өніп, көбейе берсін, өсіп өне берейік. Әр шаңырағымызда тек жақсылық болсын, қуаныш болсын. Тек міне, бүгін Алла тағала бәрімізді, басымызды қосып міне, бірімізді білмейтініміз жақын тартып, танысып, қай атаның баласысың деп, жөн сұрасып міне, кешелі бері бірталай бауырларымызбен танысып жатырмыз. Алла осындай қуанышымызды ұзағынан сүйіндірсін. Әр шаңырақта Алла тағала тек жақсылық болсын, той болсын. Алла тағала тек тойларда кездесейік. Бүгінгі беріп жатқан асымыз қабыл болып, Алла тағаламыз қолдап қоршап, о не өкпеген ата бабаларымыздың жатқан жері, топырағы торқа, жаны жанатта болсын. Мына домбыра теген келе жатқан жоқ. Мына жерде Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, Бәке атамыздың немересі Рамазан келді. Рамазанды осы өмірге алып келген мына Ержанды, Сандуғашты барлығын, мына жерде Роза отыр, жаңағы барлығын осы жерде үлкен Ұлдақан апамыз отыр. Бәрекелді бір қошемет қояйық, Ұлдақан апа. Бүгінгі беріп жатқан ас қабыл болсын, дұға тілектеріңіз қабыл болсын, артында қалған ұрпақтар аман болсын, бейбітшілік заман болсын. Ұрпақтары жақсылықта өстіп, баш қосып, бірін-бірі танып, араласып, тойда кездесуге Алла нәсіп етсін. Арты жақсылық болсын, балалар аман болсын, осындай бейбітшілік заман болсын. Алейкум, ардақты ағайын. Мінеки, біз енді кезінде бала болдық, көп нәрсенің байыбын білмедік. Оқыдық, сыртта жүрдік. Осы күнге дейін енді кейде бір жақсылықтарыңыз қарыласып, кейде қолымыз тимей жатады. Дегенмен де мына заманда осындай үлкен атамыздың ұрпақтарының басы жиналып, бір-біріменен сыртта жүргені бар, жиылып, осындай бір үлкен ас беріліп жатыр. Барлығы қабыл болсын. Аман болыңыздар. Біз сіздермен біргеміз. Қай кезде де енді амандық тілеймін. Ортамыз ойсырамай, толық жас ұрпақ келіп,
Алла бұйырса тойда жиналайық ағайындар. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Мен енді сіздерге біздің ауыл дейтін бір жақсы ән бар еді. Сол әнді айтып берейін. Біздің ауыл таулардың етегіндей, ерте шықсам ауылыма жетемін бе? Сырмақ сырған әжелер киіз басқан, асаудайын атамның жетегінде, жетегінде. Аңқыған жұпар иісі шөпті қарап, қол созып жақын келеді текті бала. Қазақтың бір ұлы біздің ауыл, өзін емес көретін көпті дара, көпті дара. Сол жетін ақ қайнар бастауынан, қошақаным жем-жеуші тастауынан. Ақ жеңешем алыстан қол бұлғайды, күміс сырға саңғырлап шашпауынан, шашпауынан. Таулардың біздің ауыл етегінде, сағынып құстай ұшып жетемін бе? Төбеге анам жүрген қарай берем, жабырқайды көңілім кетерімде, кетерімде. Таулардың біздің ауыл етегінде, сағынып құстай ұшып жетемін бе? Шыршаның біздің ауыл етегінде, біздің ауыл хан тәңір етегінде, етегінде, хан тәңір етегінде, етегінде. Тағы да Рамазан береке әндерін айта жатар. Енді қазір біз негізі мына сценарий жасаған кезде мына біздің Сарыдан Тайлақтың ішінен, оның мейінше Теміратадан деп Сағатбек Медеубекұлын шақырып едік. Ол кісі енді бүгін сапарға жүріп кетуіне байланысты кешірім өтінді. Одан кейін мына Жалаңаш ауылының ақсақалдар кеңесінің төрағасы Әріп Сыбанбайұлын шақырып едік. Ол кісінің де қарасы көрінбей тұр, енді кетіп қалар мүмкін. Енді біздің осы атамыздың, Бәке атамыздың Айнеке Қожеке деген бауырлары болған. Ол кісілерден Айнеке атадан Құрманбекұлы Махмұтбай, Құрманбекұлы Аршабай, Бектұрұлы Нұратіл деген ағаларымыз бар. Қожеке атадан Нұратіл аға, Нұрақын аға бар екен. Енді осы кісілердің ортасынан келіп отырғаны Нұратіл аға дейді. Сондықтан бір қошеметтеп Нұратіл ағаны шақырайық ортаға келіп. Ал енді құрметті туысқандар, мына беріп жатқанымыз қабыл болсын атамызға. Мына Сарыдан Тайлақ дейді, Тайлақтың 9 баласы бар, соның 3-ші баласы Дулат. Дулаттан Қожеке, Айнеке, Бәке, үш ағайынды. Сол үш атаның біз Қожекесінен тарағанбыз. Бәке өздеріңіз білеміз. Айнекеден сол Аржабай, Мәсетбайлар. Мына бастаманы марқұм Жолсейіт ағамыз бастап кеткен. Баяғыда ана Жаңғыз Молодей төмен жақта сөйерге Бәке атамыздың басын тұрғызып, сөйерде 1-2 жыл ас беріп,
сөйтіп бастап кеткен. Енді одан бері 15-20 жыл болды. Мынау жаңғырып жатыр екен. Қабыл болсын дейміз енді. Бәріміз енді жақсылықта, той томалақта өстіп, туысқандар жолығып аман есен жүре берейік. Рахмет. Ардақты ағайындар, мына сөзден туады, сөйлемесе қайдан туады деп сөйлей берсек оның ұшу теңізі болмайды. Сондықтан қазір атыңыз аңыз болған бәке деген, басыңызға бағдарып пешенеден, көріп кел дана болған абызымыз, ел жұртын жақсылыққа жетелеген, демеу болған әрдайым жан жағына, төзе білген тірліктің салмағына, өзіңдей қасиетті даналардың дұға жасап жүреміз әруағына. Бүгінде ұрпақтарың өсігінді, еселе бөлігіңмен несібеңді, халқыңа қиын кезде қорған болған, ұмытпаймыз өзіңдей есілерді деп, өзі жүрегінен тербенген Бәке атамның шөбересі, Молдаш би атамыздың немересі, Мәни ағамыздың осы бір керемет жырымен бүгінгі мынау ең алғашқы тойымыздың, асымыздың ашылуының мынау осы бөлігін осымен аяқталды деп есептейміз ағайындар. Енді қазір баршаңыз үлкен ақсақалдар бар. Алыс жақыннан келген құда жекжаттар бар. Енді мына, ішке қарай өтіңіздер енді.